Сауд Арабиясы биыл қажылыққа 60 мың адам ғана қабылдамақ. Олардың өзі жергілікті тұрғындары. Корольдіктің Умра министрлігінің мәлімдеуінше шілденің ортасында басылатын діни шараға 18 бен 65 жас аралығындағы вакциналанған мұсылмандар қатысады. Пандемияға дейін исламның қасиетті қалалары Мекке мен Мединаға 5 парыздың бірін өтеуге жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен 2,5 миллиондай адам жиналатын. Елдің бюджетіне 12 миллиард доллар түсіп отырған. Ал былтырдан бері монархия аумағында 462 мың тұрғын коронавирус жұқтырып, 7,5 мыңнан астамы қайтыс болған. Сол себепті жергілікті үкімет қажылыққа дүниежүзі мұсылмандарын жылдағыдай көп мөлшерде қабылдай алмай отырып.